Жеңілдетілген жаңа ипотекалық бағдарлама мамырда басталады. Оның мөлшерлемесі халықтың әлеуметтік санатына байланысты әртүрлі. Әлеуметтік осал топ, яғни көппалалы отбасылар, жетім балалар мен мүмкіндігі шектеулі жандар үшін 7%. Өзге санаттағы азаматтарға 9%. Ипотеканы моноқалаларда да рәсімдеп үй алуға болады. Бағдарламаға 300 миллиард теңге бөлінбек. Қазір толық шарты әлі жасалып жатыр. Несие көлемі Астана мен Алматыда 30, өзге қалаларда 18 миллион теңгеге дейін болмақ. Мұнда ипотекалық бағдарламаны іске қосуды президент ұлттық құрылтайда тапсырған еді.